Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз 2025 жылғы автосондағы медицинаға байланысты тест сұрақтарын талдайтын боламыз. Ендеше кеттік. Егер сіз қауіпті апат болған аймақта кездейсоқ болып қалсаңыз, бірінші кезекте не туралы ойлау қажетсіз? А варианты жарақат алған адам саны туралы, В варианты жеке қауіпсіздігі жайлы, С варианты жедел жәрдем шақыру жайлы. Бұл жерде бізде дұрыс жауап жеке қауіпсіздігіңіз жайлы, достар. Келесі. 2. Суық мезгілде қан тоқтататын жгутты қандай мерзімге қолдануға болады? А варианты жарты сағаттан артық емес, 1,5 сағаттан артық емес, уақыт шектеулі емес. Так. Жарты сағаттан артық емес, 1,5 сағаттан артық емес. Так. Достар, бұл жерде бізде А варианты дұрыс, жарты сағаттан артық емес. Келесі. Егер сіз көлік апаты болған жерде өзіңіз ғана және сіздің жаныңызда 3 зардап шегуші болса, венозды қан кеткен ер адам, есірткі, истерика әйел, тынысы қалыпты, бірақ есінен танған бала, қай реттілікте көмек көрсетесіз дейді. Так, достар, біз әрдайым енді қан кетіп жатқан адамға бірінші көмек көрсетеміз, достар. Осылай жаттап алыңыздар мына сұрақта. Қан кетіп жатқан адамға бірінші көмек көрсетеміз, яғни венозды қан кеткен ер адам. Бұл жерде бізде дұрыс жауап С варианты. Ер адам, потом бала, сосын әйел адам, Жауап бізде дұрыс. Сынық деген не? А варианты. Буын қызметінің бұзылуын тудыратын, буындардың физиологиялық қозғалысынан тыс сүйектерді біріктіріп тұратын буын ұштарының орнынан таюы. В варианты. Сүйекке травмалық фактордың құлау немесе қатты соғу әсер ету нәтижесінде сүйек бүтіндігінің бұзылуы. С варианты. Зақымдалған жердің ісінуі. Так. Қай жауап бізде дұрыс? А варианты сияқты. Жоқ. Жауап қате, достар. Мына сұрақты скрин жасап алыңыздар. Білмейтін болсаңыздар. Мен де білмеймін бұл сұрақты. Так, келесі. Бактерицидтік майлықтарды қалай дұрыс қолдану керек? Жараны шайыңыз, бөгде заттарды алып тастаңыз, бактерицидтік таңғышты қолданыңыз. Жараны йод ерітіндісімен өңдеңіз, бактерицидтік таңғышты қолданыңыз. С варианты. Жараға бактерицидтік таңғышты қолданыңыз, оны жабысқақ таңғышпен немесе жабысқақ пластырмен бекітіңіз. Бұл жерде бізде дұрыс жауап. Ай. Так, тағы да қателестік, достар. Таңғышты қолданыңыз, оны жабысқақ таңғышпен немесе жабысқақ пластырмен бекітіңіз. Мына жерде менде А варианты дұрыс деп ойладым, өйткені шайыңыз, бөгде заттарды алып тастаңыз деген сияқты андай сауатты түрде айтып тұрды, андай микробтарды алып тастаңыз, бөгде заттарды шайып тастаңыз деп. А варианты дұрыс па деп ойласам, С варианты дұрыс екен, достар. Так, келесі 6. Егер зардап шегушінің тыныс алуы тоқтаса және қабырғасының сыну белгілері анықтаса, не істеу керек? Жүрек өкпе реанимациясын жасау және оны жедел жәрдем келгенше жасау. В варианты. Жедел жәрдем шақыру, 103 және оның келуін күту. С варианты. Жедел жәрдем келгенше тек жасанды тыныс алуды жасау, ауыздан ауызға дейді. Так. Тыныс алу тоқтаса, сыну белгілері анықталса, достар. Қабырғасының сыну белгілері бар. Біз жүрек өкпе реанимациясын жасаймыз ба, достар? Қолмен жасайтын ғой, білет жарсыздар, жасаймыз, достар. А варианты. Жауап бізде дұрыс. Келесі. Есінен тану кезінде алғашқы көмекті қалай көрсетеміз? Так. Есінен тану кезінде. А варианты бізде дұрыс. 20-30 сантиметр. Есінен тану 20-30 сантиметр деген жаттап алыңыздар осылай. Так. 8. Жарақат соғылу кезінде алғашқы көмекті қалай көрсету керек? Жарақат соғылу кезінде. Суық компресс басу, соғылған аймақты тыныштық күйде ұстау, қыздыратын компресс салу, жарақаттанған аймақты ақырын сипау және таңғыш салу. Бұл жерде бізде А варианты дұрыс. Суық компресс. Көп сұрақтарда, достар, суық компресс деген сөз кездеседі және сол сұрақ дұрыс болып шығады. Осылай ажыратып алсаңыздар болады, достар, сұрақтарды. Аяқ сынығы кезінде иммобилизация шинасы орнату үшін зардап шегушінің үстіндегі киімді шешу қажет пе? Жоқ. Иммобилизациялық шина дегеніміз не, достар? Яғни сынған жерге бекітетін шина, достар. Яғни. Келесі
Оның алғашқы көмек көрсету кезінде орнынан таюды қалпына келтіруге болады ма? Болмайды, достар. Алғашқы көмек көрсету кезінде. Термиялық күйудің белгілері қандай? Так, бізде С варианты дұрыс. Терінің қызаруы және ісінуі, күлдіреу және күйдіргендей ауру сезімімен бірге. Күлдіреу деген сөзді жаттап алыңыздар, достар. Термиялық күйу, күлдіреу. Осылай тез жатталады, достар. Көлік апаты нәтижесінде зардап шегушінің тыныс алуы мен пульсы болмаған жағдайда көмекті қалай көрсету керек? Так, қатты беткейге жатқызу, достар. Тез арада тікелей емес жүрек массажымен жасанды тыныс алу шараларын жасау. Так, қатты беткей, достар, қатты беткей. Осыны жаттап алыңыздар. Так, келесі. Алғашқы көмек көрсетудегі алгоритмнің бірінші кезеңіне жатады. Апат болған аймақты қарау және қауіпсіздікпен қамтамасыз ету, зардап шегушіні қарау және алғашқы көмек көрсету, мамандарды шақыру. Бірінші біз айналамызға қарап аламыз, тазартып аламыз, қауіпсіздікті қамтамасыз етіп аламыз. Потом барып біз алғашқы көмек жасаймыз, жедел жәрдем келгенше. А варианты бізде дұрыс. Ішкі мүшелерден қан кету кезінде қандай алғашқы көмек көрсетіледі? Ішкі мүшелерден қан кету кезінде зақымдалған беткейге суық басу, тыныштық күйді қамтамасыз ету, су ішкізу, жылы компресс басу, ыстық шай. Так, тыныштық күйді қамтамасыз ету. Және достар, осы тыныштық күйді қамтамасыз ету деген көп кездеседі жауаптарда. Және сол сұрақ дұрыс болып шығады. Сол жауап деген ғой. Тыныштық күйді деген мысалы сөз болады ғой жауаптың ішінде. Сол жауап дұрыс болып шығады. Көбінесе. Почти 95%, достар. Есінен танған зардап шегушінің тыныс алу жолдарын ашу үшін қандай тәсіл ұсынылады? Бұл жерде бізде дұрыс жауап маңдай ек, достар. Маңдай ек. Келесі, ашық сынықтың белгілері қандай? Қатты ауырсыну сезімі, жұмсақ тіндердің ісінуі, аяқ-қол деформациясы, қатты ауырсыну сезімі, аяқ-қол деформациясы, тері жабындысының зақымдалуы, көгереу, терінің сырылуы. Так, бұл варианты бізде дұрыс, достар. Осында білмейтін сұрақтарыңызды скрин жасаңыздар, күніне бір-екі рет қарап шығыңыздар, егерде медицинадан қатты беріліп кетіңіздер деп айтпаймын. Күніне бір-екі рет қарап қойыңыздар. Мысалға, қандай тақырыптан слабысыздар автосонда, қай сұрақтан қайта-қайта қателесе бересіздер. Сол сұрақтарға, сол тақырыпқа дайындалыңыздар міндетті түрде. Мысалға, медицинама, таза медицинаға дайындалып, солай фокус қойып, күнделікті қарап отырсаңыздар, тез жатталады, достар. Барлығы өте оңай, ешқандай қиындатпаңыздар, қатты беріліп кетпеңіздер. Адамның жасаған адам жасайды, достар. Өте оңай бұл сұрақтар. Тікелей емес жүрек массажы жасалады. Тікелей емес жүрек массажы. Тікелей емес деп тұр, достар. Көп сөйлесем айып етпеңіздер, кішігірім айта кетейін. Тікелей емес жүрек массажы, достар. Яғни сіз жүрекке тікелей жасап тұрған жоқсыз. Сыртынан жасап тұрмыз, бұл тікелей емес жүрек массажы. Ал тікелей массаж деген бар жүрекке. Ол обычно хирургтар жасайды, жүректі ұстап тұрып массаж істейді. Операция атқан кезде немесе тіл жіберіп жасайды жүрекке массаж. Тікелей жүрекке. Бұл жерде бізде тікелей емес жүрек массажы жасалады. Кеуденің сол жағынан семсер тәрізді өсімден екі саусақ төмен, екі саусақ жоғары болу керек, жоғары, Жауап бізде дұрыс. С варианты. Енді медиктер болса біліп отқан шығар, жауапты. Жалпы дененің қатты болуы, терінің мәрмәр түстес болуы, жүрек соғысы мен тыныс алудың баяулауы. Бұл белгілер қандай жағдайға байланысты? Тоңазу. Жауап бізде дұрыс. Достар, және айта кетейін, егерде осы сайтқа доступ алғыларыңыз келсе, осы сайтпен дайындалып автосон тестіне 200% өткілеріңіз келсе, комментарий деген немесе профильдегі WhatsApp нөмерге жазыңыздар, сіздерге толық ақпарат жіберемін. Профильде WhatsApp нөмері тұр 847 251 21 70, достар. Маған TikTokқа, Instagramға, YouTubeқа, TikTokқа және Instagramға жекеге жазбаңыздар. Профильдегі WhatsApp нөмерге жазыңыздар, достар. Сіздерге толық ақпарат жіберемін. Бұл жақта тек қана медицина емес, барлық тақырыптар бар, достар. Рандомны, кәм автосондағыдай тапсырсаңыз болады. Әртүрлі тақырыптан бір тесттің ішінде. Қол немесе аяқ саусақтарының күйігі кезінде таңғышталу ерекшеліктері. Барлық бұйымдарды шешу, саусақ арасынан суланған, қыспайтын таңғышталу, барлық бұйымдар шешу, лейкопластырмен. Таңғышталу, барлық бұйымдар шешу, жақпамаймын. А варианты бізде дұрыс, достар. Егер апат болған аймақ қауіпті болса, не істеу керек?
Так, А варианты бізде дұрыс. Мынандай сұрақтарды скрин жасап алсаңыздар болады. Мынандай ұзақ сұрақтарды оқымай-ақ қойын. Босқа сіздердің бастарыңызды ауыртып. Ал достар, осымен бізде тест бітті. Так, 20 сұрақ тапсырдық, оның 18-не дұрыс жауап бердік. Так, ендеше сау болыңыздар достар. Келесі тақырып бізде трамвайға байланысты болады. Көбісі сұрап жатыр осы тақырыпқа. Жол қиылысына байланысты көбісі енді қателесіп жатыр. Автосонда сол сұрақтардан өте қиын сұрақтар бар. Оның ішінде сол сұрақтарды біз талдайтын боламыз. Ендеше сау болыңыздар. Тестке доступ алу үшін профилдегі WhatsApp нөмірге жазыңыздар.